Сократтың бір мақалы «Өнер алды бірлік, ырыс алды тірлік» дейді. Бірлік қай елде болады, қайтсе тату болады, білмейді. Қазақ ойлайды, бірлік ат ортақ, ас ортақ, киім ортақ, дәулет ортақ болса екен дейді. Олай болса, байлықтан не пайда, кедейліктен не залал. Ағайын құрымай, мал іздеп не керек? Жоқ, бірлік ақылға бірлік, малға бірлік емес. Малыңды беріп отырсаң, атасы басқа, діні басқа, күні басқаларда жалғанып, бірлік қылады. Бірлік малға сатылса, ан тұрғандықтың басы осы. Тірі адамның жүректен аяулы жері боламын. Біздің қазақтың жүректі кісі дегені батыр кісі. Онан басқа жүректің қасиеттерін анықтап біле алмаймын. Рақымдылық, мейірбандылық, әртүрлі істе адам баласын өз бауырым деп, өзіне ойлағандай ойды оларға да болса игі елемек, олар жүректі. Асықтық та жүректі өзі. Тіл жүректің айтқанына көнсе жалған шықты. Амалдың тілін алса жүрек құмыт қалады. Біздің қазақтың жүректісі мақтауға сыймайды. Қайрат, ақыл, жүрек үшеуі өнерлерін айтысып, таласып келіп, ғылымға жүгініпті. Қайрат айтыпты. Е, ғылым, өзің де білесің ғой, дүниеде еш нәрсе менсіз кемелетке жетпей тұғынын. Әуелі, өзіңді білуге ерінбей жылықпай үйрену керек. Бұл шынның сөзін тыңдап алып айтыпты. Ей, Қайрат, сенің айтқаның бәрі де рас. Бұл айтқандарынан басқа да көп өнерлерінің бары рас. Сенсіз еш нәрсенің болмайтығыны да рас. Ей, ақыл, сен айтқандарының бәрі де рас. Сенсіз бұл өмірде еш нәрсе табылмайтығыны да рас. Жаратқан Тәңіріні де сен танытасың. Жаралған екі дүниені де сен білесің. Бірақ сонымен тұра, сен амалды да, айланы да өзің табасың. Үміт көп, ет ауырмаз бенетке. Бүгін ертең жетем деп, көңілге алған дәулетке. Қайратқа сеніп қақтықпай, жазасын тауып жауласар. Ортаға, ақылы ары тапшыдан, бұл сөзін алма қолқаға.